Сәлем, сәлем, достар. Сәлем. Аймара, сәлем де. Біз бүгін, достар, күшті ойын ойнайын деп жатырмыз. Екі қызды я шомылуға, болмасам ойыншықтарды ойнауға апарамыз. Ойыншық әпереміз. Соның біреуін таңдау керек. Айшат, мына жерде так екеуі таңдалған. Біреуі қазір қоя тұр. Шомылу, біреуі ойыншық деп тұр. Қайсысын таңдайсың? Астын ба? Кәні, не деген? Ойыншық. Ойыншық па? Аха. Не істейміз сонда? Ойыншық алуға барамыз ба? Кеттік, иә, онда, иә. Аймара. Аймара, ойыншық алуға барамыз ба? Иә, барамыз ба? Кеттік. Сәлем, достар. Біз қайда келдік, Айшат? Ойыншық алуға. Иә, Айшаттың қалаған неше ойыншығын аламыз? Бесеу ма, 10 ба? 10. Давайте, 10 ойыншығын аламыз. Қан бірінші шетінен бастайық. Мына біз ойыншықтардың әлеміне келдік. Мына жерде өте көп ойыншықтар бар Мындай екен. ойыншық алайыншы. Мынандай күшті аттар бар екен. Мына не? Машина бар екен ойнайтын. Иә, шетінен көрейік, иә, Айшат, иә? Ойыншықтарды, иә? Күшті мынанысы. Мына жерде көп машиналар бар екен. Кеттік, Айшат. Кел, мына жерден бастап көреміз, иә? Мына жерде мынандай күшті куклалар бар екен. Мындай аласың ба, Айшат? Ол не? Алайыншы. Осыны. Алайыншы. Давайте осыны аламыз, да? Иә. А, күшті екен, енді ойнауға, иә, кән? Былай істеші. Вау. Күшті екен. Еще цветі қандай? Түсі қандай? Розовый. Роза екен. Аймара, сен қандай аласың? Мынандай доп аласың ба? Аймара, Аймара, мынаны қарасай. Вау, күшті доп, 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 доп. Зән, зән. Ма, қолыңа ұста. Жүр, кеттік, допты алатын. Аласың ба допты? Білмеймін. Осы допты аламыз ба? Не жаңа екен. Жаңа екен. Осы бір ойыншықты аламыз. Сосын кетейін мына жерден. Мына жерде күшті боянатындар бар екен. Мына боянатын. Айшат, мына қарасай. Иә, қазір хат, сосын барамыз. Мына қарасай, мынау не? Мынау не, Айшат? Құммен ойнайтын. Құммен ойнайтын ба? Пляжға барған кезде, иә. Мынау ше? Жерді Арзан екен, иә, көретін. ойыншықтар, иә? Жерді көретін. Не істемей ма, ана желге, иә? Айналатын, иә? Мына Аймара сияқты бізге кішкентай Жерге екен. Жерге жел береді. Жел береді. Тағы қандай ойыншық аласың, Айшат? Кел, мына жақтан бастап қой. Ана, ол не? Ол не? Эльза ма? Иә. Вау, осыны аласың ба? Осындай. Біреуін алсай, біреуін, екеуін емес. Мына күшті екен кукла. Ұстап тұршы. Мынау мультфильмде бар емес па, иә? Ұсташы. Осы екеуін аласың ба? Бір жерге қойып қой, иә? Кел, мына жерге мынау. Мынаның ішіне қойып қоя берке. Мынау не? Күшті екен, иә? Иә. Мына Аймараға алсаң. Күшті екен. Мына қалса сундук. Мына не? Не істейді ана не Сабақ қыла ма? жазады ол. Не қылады ма? Мынандай балық бар екен. Балық бар екен. Не істейді бұмен? Сумен балық алады. А, ана суға не қылады ғой, иә, салады ғой, иә? Мынандай. Ол не? Ана. Фатима. Күшті. Кән, бері алшы та. Бірақ сен бір кукла, екі кукла алып қойдың ғой, біреуін алсай соның. Ауыстырып. Екеуін соны аласың ба? Иә. Мынаны қарасай, Айшат. Мәс. Красотка аласың, аласың. Аласың ба? Бұны алмайсың ба? Не аласың? Ол не? Бөпе кукла ма? Розовый. Тағы да. Е, артында бірдеңе тұрған сияқты. Ha, Аймараға күшті екен, иә? Кішкентай кукла. Тапсай. Бұл не? Единорог. Единорог. Мультфильмі бар ма бұның? Иә. Аласың ба? Оны. Алмайсың ба? Мына қараса, ойбай, ана кішкентай бөпе ұйықтап отыр. Аймара, мынаны қарашы, Аймара. Аймара, мынаны қарашы. Вау, мына қарасаңыздаршы. Фатима. Күшті. Қарасаңыздаршы. Кеттік, мына жақта көрейік мына жерді. Аймара, кел. Аймара. Айшат. Мында ойыншықтар күшті, көп екен. Айшат, мына жерде доктор бар екен. Мына жерде де доктор не сумочкасы бар екен. Алсай, осындай ойнайтын. Енді Енді қандай аласың? Кішкентай кукла бар екен. Кілең кукла ала бересің ба? Онша әдемі емес қой мынау, алдың ғой осындай. Мына не мынау? Не? Мына? Бисер ма мынау? Моншақ па? Иә, моншақ істейтін. Қолға моншақ жасайды ма? Кішкене қызымға. Аймара, Аймара, күшті болып жатыр ма? Өләм. Күшті болып жатыр дейді. Ана дейді, сөйлей алмайды біздің Аймара әлі. Аласың ба, Аймара, осындай? Бөпе, қарашы. Бөпе. Күшті ма? Анараға, анараға қоя тұр. Қазір сен төгіп алма, иә? Так, басқа не көреміз? Кел, мына жерді көрейікші. Мынау не? Мында салатын ғой. Мына сурет салатын ғой, иә? Мынау Ой, күшті ана екен. қарасай. Тақта ма мынау? Иә. Не, краб па? Краб. А, кішкентай бөпенің коляскасы тұр мына жерде. Ана қарасай, Айшат, мына құрастыратын да. Енді құрастыратын алу керек. Элза, қарасай. Элза. Бұл Анна, Элза емес, Анна. Енді қайсысын аласың? Анна ма? Енді қайсысын аласың? Машина аласың ба? Ха? Мына не? Музыка ойнайтын ба? Мынандай телефон бар екен. Айшат, Бұл алам, алам. қандай? Басқаш? Маша ма мынау? Иә. Алло, Маша. Аймара, мынаны қарашы. Алайыншы, мама. Мына ойыншықты қарашы, Аймара. Алайыншы. Давайте соны ал. Ананы нені алатындарды сол жақтан. Мен аңғардан көрейікші. Не бұл? Бір не алмай жатып ашып тастауға болмайды, Айшат, бірақ. Қане, мына жағын көрейік та. Ұста, кәні, ұсташы. Алдық та, не екен? Иә, көрейік та енді, мынау не екен? Билейтін қыздар ма? Аймараға да бір нәрсе. Енді алайыншы. Не ол, чебурашка ма мынау? Иә. Так, бұл не істейді? Өлең айта ма? Иә. Не істейді, кәні? Иә, оны аламыз, қорықпаса. Алатын сонда тұра берсін. Мынау не мынау? Не ма? Су шашатын ба? Не, машинка, Аймара. Аймара машинамен ойнамайды ғой біздің. Жаңа балық аулайтын ба? Аламыз ба? Астына да. Вау, нақсай, нақсай. Балық аулайтын ба? Қойшы, ол қылышпен ойнамайсың ғой сен. Мына анау күшті екен, күшті ғой, иә, Аймараға. Мына не? Машина ма? Тағы не көресің, Айшат? Ордан көрмей қойса, Айшат, кеттік, мына жақтан көрші. Кел, Айшат, мынадан көреміз. Басқа. Мынандай алмайсың ба, машина? О, күшті, мынандай самокаттар бар екен, иә. А, розовый самокат бар екен. Осыны аламыз да. Фиолетовый бар екен. Кампер қарай шығаршы. Күшті екен. Мына көк ұлдағы скутер. Черный бар екен. Сосын ол не екен, черныйдікі? Кет. Айшат, мынаны қарашы, Айшат. Үш кукла ала бересің ба? Кукла алып қойдың ғой жаңа осы. Алайыншы. Ала бересің ба? Ол неше кукла болды уже? Үш кукла болды ма, төрт кукла болды ма? Міне. Мынаны қараса, Айшат, мына пазлды не, әріптерді құрастырып, домик соғасың. Күшті екен мына пазлы. Аласың ба, алмайсың ба? Ё-моё. Міне. Әперші. А, мынау, мынау. Алынбайды, анау жабысып қалыпты ғой. Қан, мына мен біре қарап көрші. Қайта оны қоямын. Бәрін ала берген мына ұрсады апалар. Е, көрейік та. Ой, алған кетті. Мына біреу. Мына. Ана ма? Иә. Көрейік, иә, бірақ, иә. Бұл не, машина ма, әшейін жүреді? Қайдасы? Бері қара. Болды ма, алмайсың ба енді? Е, қарсы. Алды. Қазір осыны аламыз үйге, қолына алып шығып жүре берсін. Кел. Болды ма, сол ма алатының? Аламын. Мына қарасайда, Әшет, боянатын зат па? Е, артында андай бар екен, әперші соны. Ойбай, бұл не ғой, новогодний ғой. Не істейсің бұны? Жаңа жыл емес қой. Аламын. Қане, көрсетші түрін. Аламын. Очки. Сосын мынау несі? Қане? Алқасы мынау емес па, көзіне тағатыны? Көзіне тағатын, астындағы алқасы. Қане алқа? Не, мойнына тағатын, иә. Сыймайды. Керек жоқ. Алмайсың ба? Бұл жаңа жылда қолдану керек сияқты. Андай мысық бар екен, әперші. Ана мысықты. Қайсы? Ана отырған. Сары мен андай жасыл. Ана, Қайсы, мынау ма? иә. Бұл не, бұл не ғой, басып ойнайтын ба? Калькулятор баяғыда бізде болды. Мынау ойна. Кішкентай кезімізде, иә, достар, иә. Мынандай қан несі жоқ сияқты. Істеңкі істемейді. Батарейкасы жоқ сияқты. Кішкентай бөпелерге күшті екен. Аймара ақсақ болсын, иә. Аймара. Мындай колясканы біздің Аймар айдай алмайтын шығар. Аңғарсай, Айшат, Аймарға құрастыруға салсын. Аймараға алыңыз. Бұл не, мынау? Мынау не, не ма, не ғой, иә, өлең айтатын ба? Е, ма, мынаны атып көрейікші, давай. Мына. Ар жағын абайла, жай ал. Вау. Вообще короче. Андай, қарасай. Бұл не? Мындай. Бөпелердікі ғой ол, сылдырмақ мынау, бесікке тағып қоятын. Бөпелерін бесікке тағып қоятын емес па? А, ойбай, абайла, бісміллә. Е, аю бар екен аяқта. Ой, ондай ойыншықтар үйде көп қой. Ал осыны аламыз, болды ма, Әсет? Иә. Мама, неше ойыншық алдық? Так, екі. Бір, екі. Мына біреуді алдық. Мынау не? Осы жұмсақ екен. Ана бір не, стресс снимать етеді дейтін сияқты. А, мынандай жету ғой. Мынау не, чебурашка алды. Сосын мынау телефон, Машанікі. Сосын мынау не, Эльза ма? Иә. Эльза. Эльза. Ал болды ма? Иә. Давайте онда, достар, бізге тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып қалдырамыз, иә. Пока, пока, Әсет. Пока.